Қазақстан тағамтану академиясының академигі Төрегелді Шарманов ағамыз ешкі сүтінде 12 түрлі дәрумен бар дейді. Ешкі сүтінің емі жайлы біздің халық баяғыдан білет. Қойдың сүті қорғасын, ешкінің сүті ем деп тегін айтпаса керек. Алматы облысы Қарасай ауданында осы ерекше өнімді өндіріп отырған шаруа қожалығы бар. Біз бүгін осы жерде қонақтамыз. Армағайын эфирде Елмен жер хабары. Шекшек ата баласын өсіріп, одан көлгі өсір өнім алып отырған фермада жұмыс қысы жазы бір тынбайды екен. Бұл күні бізде біраз шаруаның үстінен түстік. Ешкілердің жемшөбін беру сынды күнделікті шаруалармен қатар, ферманы әлеуметтік желілер арқылы насихаттау жұмыстары да жүріп жатыр екен. Ерекше кәсіпті қолға алған Жұлдыз Қожақанованың айтуынша, жарнама мұнда өте қажет. Ал жалпы 2018-ден бері өнімін өндіріп, Қазақстанда біраз танылып қалған шаруашылықтың аубастағы жағдайы мүлде басқаша болған. Сіздің енді жолдасың екеуіңіздің мамандықтарыңыз медицинамен байланысты екенін білеміз. Осы ешкі сүтін өндіруде сол медициналық мамандықтарыңызға байланысты бастағандарыңызды да білеміз. Адам денсаулығына, бала денсаулығына пайдалы өнімді шығару мақсатында осы қолға алдыңыздар ғой. Енді 2018-ден бері санасақ біраз уақыт өтіпті, 6 жыл. Сол уақыттан бері сіздердің дамуларыңыз, аяқ алыстарыңыз қалай? Бұл іс табысты ма, өкініп қалған жоқсыздар ма жалпы? Біз 2018 жылы бастадық. На жақта стройка басталды, бір жыл бойы на жерде түк штеңке болған жоқ, свет та, су да штеңке болған жоқ. На тек қана дала болды. 80 КАМАЗ мусор болды, оның бәрін алып тастадық. Содан кейін на жерге стройка бастап, бір жыл бойы дайындалдық. Ешкілерді мына жаққа кіргізуге. Бірінші жылы октябрь айында 10 ешкіні алып келдік мына қорағая. Сол 10 ешкіден бастадық. 10 ешкіні алып келгенде бізде где-то примерно 30 литр сүт болды күніне. Ол 30 литрді октябрь бойынша бізді білмедік не істейтінімізді. Ол туысқандарға бердік, туысқандар түсінбеді, ол не екен деп. Басқа фермерлерден сұрағанда сүттерін қалай өтіп атыр, олар айтты, ой, өте қиын. Ешкі сүтті ешкім білмейді деп. Содан бері мен Инстаграм страницаны жүргіздім. Бәр адамдарға сол пайдасын айттым. Сол, наверное, с помощью менім сол Инстаграм көмегімен ешкі сүті туралы біздің адамдар естіді да, пайдасын көрді. Жалпы ешкі сүтінің емі жайлы көп ақпарат бар. Мәселен, Швейцарияның таулы аймақтарындағы шипажайларда осы ешкінің сүтімен анемия, туберкулез және рахит сияқты ауруларды емдейтінін білеміз. Жалпы қазір әлемнің біраз елінде осы шекшек ата баласының сүтімен түрлі ауруларды емдеп келеді. Екі қолдың саусағындай ғана ешкіден бастаған ферманың бүгінгі аяқ алысы жаман емес. Асыл тұқымды жануардың басын 200-ге жеткізіпті. Оның шамамен 50-дей сауын дешкі екен. Ал осында өндірілетін сүттен бүгінде 22 түрлі өнім шығарады. Қыруар қаржымен қажырлы еңбекті талап ететін кәсіптің жетістіктерін тек айтуға ғана оңай. Шаруашылық басшылығы ешкі өсіруді машақаты мол, қиын кәсіп дейді. Біздің фермамызда праздник жоқ, выходной деген жоқ. Күні-түні жұмыс, потому что мына ешкілер жауып кете алмаймыз, оларға тамақ беру керек, күтім беру керек, сауу керек, сондай өте қиын жұмыс. Содан кейін бірінші жылдары адамдар өте түсінбеді, пайдасында. Қазір, как говорится орысшада, рынок козьего молока не построен, сол үшін қазір сол... Қазір да мен прям бәрі бейтіп прям ағыватқан пайда жоқ. Әр бір тиініміз өзіміздің қалай кровью и потом заработаны дейді солай. Өте еңбек сенейтін адамдар бастаса, олар да, конечно, получится. А бейтіп, это не легкие деньги. Міне Галамилк фермасының ешкілерді адамға жақын, өте ақылды. Жалпы осы ешкінің ақылы 12-13 жастағы баланың ақылымен, миыменен бірдей деп айтады. Жалпы ақылды жануар екенін өзімізде көріп тұрмыз. Оппа!
Галамилк фирмасында Швейцария, Нидерланды елдерінен шыққан ешкінің негізгі үш түрі өстіріледі. Басым бөлігі зайнен тұқымды сүтті бағыттағы жануарлар екен. Елу шақты сауынданалықтан күніне шамамен 500 литрдей сүт алуда. Ал жаз кезіндегі өнім бұдан әлдеқайда көбірек екен. Күніне неше сүт береді бұлар? Бұл енді жылдық мөлшермен санағанда 2 тоннаға дейін сүт береді. 10-11 айға дейін сауылады. Жалпы зайнен тұқымды ешкілер. Біздің фермадағы ешкілер, егер күніне санасақ, 3-4 литр көлемде орта есеппен сондай сүт. Тамаша, қазір қыс уақытында да сондай ма? Қазір қыс уақытында сонда, иә, бірақ көп ешкілер уже көктемде туған ешкілер де бар, бұның ішінде күзде туған ешкілер бар, аралас. Сол себепті осындай. Негізгі сол 5-6 литрға дейін күтімі жақсы болса береді. Жалпы, Ербол, білеміз, осы зайнен тұқымды ешкілері лақтаған мезгілден кейін де біраз уақыт сүт бере алады екен. Яғни, 1,5-2 жылға дейін циклы баруы мүмкін, жалғасуы мүмкін. 2 жылға дейін сүт беруі мүмкін бе? Иә, ол сіз айтып отырған ешкілер мүмкін, ол пролонгированы дейді, то есть созыла береді, жаңа лақтамаса да ол келесі туғанына дейін сүт беретін ешкілер бар. Ондай ешкілер бізде де бар, бірақ біз егер ол буаз болған ешкі болса, біз оны сүттен шығара бастаймыз. То есть жаңа өзіміздің жаңа неміз бар, соған байланысты сүттен шығарамыз. Сіздің фермадағы осы 5-6 жылдың тарихындағы тәжірибесінде ең көп сүт берген ешкі қанша бері? Неше литр берді? Ең көп берген ешкі бізде 6 литр. Бұл енді ферма жағдайында ғой, енді индивидуально дейді, жеке мысалы қолдағы ешкілер осы тұқымдас. Бұдан да көп береді, өйткені күтімі бөлек болады ғой енді. Үш басқа қараған оңайырақ, мына мысалы 100-200 бастан көрі, сол себепті ол күтіміне қарай соған. Жалпы, ешкі малы 200-ден астам шөп жейді екен. Кейбір директорде тіпті 500-ге дейін осы шөпті таңдап жейді дейді. Сиыр, қой, түйеге қарағанда жейтін шөбінің түрлері көп екен. Тиісінше, сүті де сондай құнарлы ерекше болады. Еліміз бойынша шекшек ата баласын өсіретін шаруа қожалықтары жыл санап артып келеді. Дегенмен салыстырмалы түрде кенжелеп тұр. Ешкі шаруашылығын өзгелердің тасасында қалып отыр деуге де болады. Осы жануарды өсіруге бел шешіп кіріскендердің еңбегі ешкетпейді дейді осындағы фермерлер. Жалпы біз бастаған жылдары осы айналадағы өзіміздің Қарасай ауданы бойынша, мына қасымыздағы Жамбыл аудандары бойынша ешкімен айналысатын кісілер аз болған. Қазір қызығушылық көп, айналысып жатқан кісілер көп, жеке шаруашылықтар бар, және үйінде ұстап отқан кісілер көп. Көп хабарласады, келет, тәжірбе алмасамыз. Осында үлкен ағаларымыз бар, бұрыннан ешкі ұстап келе жатқан. Солардан ақылы кеңестерінде сұрап отырамыз. Қызығушылық бар, болашағы бар шаруашылық қой. Кейін көп кісілер айналысатын сияқты, мен мойымша. Болашағы бар сала ма? Болашағы бар сала, иә. Қатты қалыптаспаған ғой ешкі сүтін тұтыну тәртібі. Біз енді көбіне сиыр сүтіне үйренгендіктен сол себепті шығар деп ойлаймын. Бірақ болашақта осы ешкі сүтіне үйреніп жатқан жаңағы, бұл енді гипоаллергенный дейді ғой, енді аллергиясы бар балалар көп қазір, соларға пайдалы болғаннан кейін менің ойымша болашақта көп кісілер тұтынады, ешкі шаруашылығы дамиды. Шекшек ата баласының сүтін қазақ қуат дейді. Жалпы халқымыз ешкі сүтінің емдік қасиетін ертеден білген. Өкінішке қарай адам ағзасына пайдасы мол ешкі сүтін тиісті деңгейде тұтыналмай жүргеніміз жасырын емес. Қазір дүкен сөрелерінен табиғи құнары мол өнімді табу өте қиын. Бұған қаламыздағы бірнеше сауда орындарын аралау барысында да көз жеткізіп қайттық. Жоқ, кешкі пайдалы деп есіңізді адамның денсаулығы. Енді пайдалысы пайдалы ғой, бірақ ешкі сүтін сатып көрген жоқпын өзім. Негізінен сататын сиыр сүті ғой. Иә. Практикаңызда сол сиырдың сүті. Иә.
Біз енді мында магазинде сатпайды ешкіні сүтін. Негіз далада? В основном частникта. Далада білмеймін, но ана неде вечерний, вечерний Талдықорған газетасында алғыда объявление болады. А, жеке меншік адамдар сатады? Иә, иә. Жеке өзіне. Саудагерлерде көп жоқ. Жоқ, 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 сатпайды. Тұрғындардың арасынан да қуаттан қуат алып жүрген тұтынушыларды көп кездестіре алмадық. Бір-екі адам болмаса, көпшілік ешкі сүтін тұтынбайды деген қорытындыға келдік. Пайдаланбаймын қазір, но бірақ білем пайдалы екенін. Ешкінің сүтін негізі ананың сүтін бірдей дейді ғой. Жас балаға, үлкен кісілерге. Негізінен сиырдың сүтін ішесіз ғой. Ішеміз. Сиырдың сүті зиян екенін білесіз? Білеміз. Тем более после 40 это вообще вредно. Сүт ішу деген. Онда ішпеңіз. Все, сау болыңыз. Дачадан аламыз қасымыздағы жеке кәсіпкерлерден. Базарда көп жоқ дейді? Базарда жоқ. Сиырдың сүті зиян екенін білесіз ғой? Білеміз, білеміз. Жалпы ешкінің сүтін болашақта пайдаланасыз ба көбірек? Пайдаланамыз. Байдаланып көрмедім, бірақ та енді естідім. Жақсы деп па? Жақсы деп, иә. Негізінен сиырдың сүтін ішесіз көбінесе? Иә, көбінесе сиырдың сүті, қымыз. Қымыз да жаман емес, иә? Қымыз да жаман емес. Денсаулыққа өте пайдалы ешкі сүтінен бүйтіп қорғалып отырғанымыз өкінішті ақ. Ғылым оның артықшылықтарын әлдеқашан дәлелдеп қойған. Ешкі сүтінің минералдық құрамы өте бай. Қуаттың құрамында макро-микроэлементтер өте көп. Одан дәруменнің B, B6, B12 деген түрлерін алуға болады. Ана сүтін алмастырылатын қасиеті тіптен бөлек тақырып. Міне осының өзінде де бұл өнімді адамдар көп ала бермейтін болып тұр. Ал Қарасай ауданындағы ферма халыққа ешкі сүтін басқаша формада ұсынуды мақсат етіп, одан неше түрлі өнімдерді ойлап тапты. Ешкінің сүтін менсінбегендер енді одан жасалған бие йогурт пен ірімшік сияқты өнімдерді сүйіп жейтін болған. Ешкі фермасының өзінің цехі бар. Қазір сол цехқа бара жатырмыз. Цехте қазір 20-дан астам ешкі сүтінен өнімдер өндіреді. Оның ішінде балмұздақ, йогурт және балалар денсаулығына өте пайдалы пробиотиктер бар екен. Қазір бірге көреміз. Ерекше кәсіпті қолға алған фермерлер халық сапалы әрі денсаулыққа пайдалы тағамдарды тұтынса дейді. Бұл бизнесті де осы мақсатта бастаған Жұлдыз Қожаханова әрбір өнімнің құрамына ерекше көңіл бөледі. Ал цехтегі салтанат секілді барлық қызметкерлер әрбір өнімнің сапалы шығуы үшін жандарын салып жұмыс істейді. Мен және менің жолдасым врачтармыз. Врачтардың семьядан шыққанбыз. Содан кейін өзіміз сондай Қазақстанның производствосын қалай айтысуға болады, дамытқанымызға келді. Сол үшін сол галамилкті таңдадық. Бірінші реттен ешкі сүті ол денсаулыққа пайдалы, екінші ол біздің Қазақстанның бір плюс один производитель болғымыз келді. Потому что бізде шын айтсақ Қазақстанда сонымен кішкентай проблема, бәрін басқа шетелден алып келеміз. Қазірде біз, например, іші біздің қазақстандық болса, мынау бәрі сыртысы, бәрі шетелдік. Ешкі сүтінен асқан сүт жоқ екенін білеміз, кішкентай сәбилер үшін. Осы фермада қазір балаларға арналған, жалпы ересектерге арналған жаңа тағам түрі шығыпты. Қазір дәмін татып сізге көрсетейік. Бұл ешкі сүтінің қаймағы менен тары, жент араласқан осындай ерекше тағам. Дәм өте керемет, міне. Бұл жерден шығатын өнімнің ешқайсысына қант қосылмайды екен. Табиғи таза әрі құнары мол өнімдердің тілі дәмі үйіреді. Бағасы сәл қымбат болғанымен олардың адам денсаулығына пайдасы көп. Біздің объемдарымыз әлі үлкен емес. Сол үшін біз бәрін жасаған тағамдарымызды сатамыз. В принципе, наши покупатели, они нас очень хорошо поддерживают. Жақсы көреді, сатып алады. Ол көбейсе, жақсы болады неді. Қайда өткізесіздер? Біз Алматыда, в основном, Астанада тек қана магазиндерге өткіземіз. Бағасы енді кішкене қымбаттау деп естідік сиыр сүтіне қарағанда. Сондықтан енді екінің бірі аламайтын шығар. Мысалы, біздің Талдықорған қаласында мұны көп кездестірмедік сіздердің өнімдерді. Талдықорғанға келген жоқсыздар? Талдықорғанға барған жоқпыз. Бірінші рет, олар қалай, адамдар қарайды, мына йогурт магазинде 1,5 мың теңге тұрады. Сиырдың сүтімен сравнение жасағанда, ол, например, 300 теңге тұрады. Олар 5 есе үлкен дейді. Алғысы келмейді. Бірақ та біздің Алматыда, например, кофейнеларда бір стакан кофе 2 мың теңге тұрады.
Я и сонымен салғырыстасаң, конечно же, мынау өте арзан. Немесе, я, біздің, мынау, например, бал мұздағымызда, где-то 2000 қарасында тұрады да, ол, я, пайдалы. А, к примеру, бір коробка конфет, ол 2000-нан асып кетеді. Я, сол үшін қарау керек. Біздің мына ғылыми зерттеу институтында осы проект бойынша әлі де проект біткеннен кейін де қанша жыл жұмыс істеп жатырмыз. Бұл сүттің керемет, сондай кереметтілігі әлі біз сол зерттеу үстіндеміз да. Мына сиырдың сүтіне қарағанда мына жаңағы жирно-кислотный состав дейді ғой, әгі майлық, майлық состав жағы, бұлынікі өте қызық екен да. Ана несі, егер де сиырдың сүтінің жаңағы енді ғылыми түрде айтқанда, егер де ұзын жаңағы цеп шынжырлары ұзын болатын болса, а бұл ешкінің сүтінің шынжыры төменді, ой, қысқа-қысқа, сол қысқалыққа, бұл қысқа болған сайын адамның ағзасында бұл жаңағы 100% қорытылып кетеді. Мысалы, кейбір жаңағы несі, белогындағы, құрамындағы жаңағы казеин, егер де сиырдың сүтінде біраз жаңағы кішкене қорытылуға күш керек болатын болса, бұл ешкінің сүтінде керемет барлығы қорытылып кетеді. Жаңағы ешкінің сүтін кейбір жаңағы адамдар, ой, дәмі бар, исі бар деп айтады. Негізі былай қарап отырсаңыз, ең пайдалысы жаңағы осы ешкінікі болады да, дәміне несіне қарамау керек. Оның адамға пайдалылығын жаңағы зор емес па? Қазір мысалы біздің өмірде жаңағы әртүрлі супермаркетті қараңыздаршы, өте жаңағы товарлар көп, ағы сатып алатын іштеме жоқ. Сондықтан жаңағы мен өзім жаңа қазақстандық, өзімнің жаңа Қазақстан жаңа азамат жеңесіне, ел жұртына айтқым келеді да, осы ішіңіздер осында пайдалы нәрсе, ертең ауырмайсыздар, больница, поликлиника деп іздемейсіздер. Осы жағын аурудың барлығы тамақтан, дұрыс тағамдан, тамақтанбағандықтан. Сондықтан осы жаңағы пайдалы, кішкене болса да қымбат, жаңағы мен түсінемін қымбат, бірақ та сіздерге ол бір литрді ішу қажет емес. Әркімнің адам ағзасы әртүрлі ғой, мысалы даже бір 50 грамның өзі сізге зор пайда келеді. Сондықтан жаңағы белогы да бұның құрамы, жаңағы майлық құрамы, жаңағы органолептика де өте қызық. Қарасай ауданындағы ерекше ферманың мақсаты ешкі сүті мен одан жасалатын тағам түрлерін Қазақстанның нағыз брендіне айналдыру. Еліміздің барлық аймағын қамтымаса да, өнімдерін Алматы мен Шымкент, Атырау секілді бірнеше ірі шаһарлардың жұртшылығына ұсынуда. Түсірілім тобы барған күні балмұздақтың жаңа түрін шығарған цех шетел нарығын бағындыруға да бел буып отыр.